бүгінгі қазақ тілін оқыту әдістемесі пәнінен тәжірибелік сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы қазақ тіл пәнінің оқу әдістемелік кешені. Бұл тақырып бойынша қазақ тіл пәніндегі оқу әдістемелік кешендер қалай құрастырылады, оның мазмұнына не кіреді және қазіргі уақыттағы қазақ тіл пәнінің оқу әдістемелік кешені құрастырудың сапасы туралы айтамыз. Кім жауап бергісі келеді? Темірдан келе қойыңыз. Басқаларымыз қарап отырамыз, мұқият тыңдап отырамыз. Соңынан сұрақтарыңыз болса, сұрақ қоямыз. Жалпы сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақ тілінің оқу әдістемелік кешені. Жалпы оқу әдістемелік кешен дегеніміз не? Бұл бізде оқу процесіне қажетті барлық құралдардың оқу пәні бойынша берілетін білімдер жинақталған құжат болып есептеледі. Бұл құжатты құруға бірнеше бізге құрам бөліктер керек болады. Яғни бізде оқу әдістемелік кешенде басқа құжаттар сияқты мемлекеттік білім беру стандартына сай қарастырылады және оның ішінде қарастырылатын мәселелер әдістемелік құралдар, оқулық, бағдарламалар, хрестоматиялар деген сияқты мәселелерді қарастырамыз бұл жерде. Және келесі бізде сол келесі оқу әдістемелік кешеннің құрам бөліктеріне жеке-жеке тоқталатын болсақ, оқулық, яғни оқулық дегеніміз білім беру стандарты бойынша оқу бағдарламасына сәйкес құрастырылған оқу құралы болып табылады. Оның ішінде әр оқушының жас ерекшеліктеріне байланысты және білімді меңгеру деңгейлеріне байланысты тапсырмалар өзара бөлінген және ол арқылы оқушылар білімді тиімді меңгере алады. Жалпы хрестоматия бұл белгілі бір ғылыми еңбектердің, шығармалардың толықтай жинағы. Бұл жерде кейбір хрестоматиялар оқулықтардың құрамында енуі мүмкін мектеп бағдарламасына келген кезде. Хрестоматияның тиімділігі бізде барлық материалдар бір жерде жинақталған және өте жинақы жұмыс істеуге тиімді болады. Жалпы оқу әдістемелік кешенінің келесі құрамдас бөліктерін қысқаша атап өтейік. Бұл бізде дидактикалық материалдар, әдістемелік құралдар және әдістемелік әзірлемелер. Яғни бұл жерде қандай әдіс тәсілдер қолданылады, оның барлығын ашып айтылатын болады. Сұрақтарыңыз болса? Сұрақ бар ма? Жалпы осы хрестоматияның оқу әдістемелік кешендегі маңызы қандай сіздің ойыңызша? Хрестоматия өте маңызды, себебі бұл жерде барлық оқуға қажетті материалдар бір жерде жинақталған және оқушы кез келген сәтте өзіне қажетті материалды таба алады. Бұл басқа оқу әдістемелік кешеннің басқа құрамдас бөліктерінен оның негізгі ерекшелігі. Жақсы, тағы бар ма сұрақ? Сіз дидактикалық материалдарға нелерді жатқыза аласыз? Енді дидактикалық материалдар бұл бізде қолданылатын әдіс тәсілдердің көпшілігін айтуға болады. Қандай? Топтық жұмыстар, жеке жұмыстардың барлығын жүргізген кезде біз дидактикалық материалдарға сүйенеміз. Қолдарыңыз болады. Жақсы, тағы сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ па? Бәріңізге түсінікті, иә? Оқу әдістемелік кешен бойынша. Жақсы, отыра ғой.